Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға, келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, бауырлар мен жора жолдастар, дос құрбылар, әріптестер мен көршілер. Біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Біз сіздерді асқар таудай әкеміз Асылбек пен аяулы анамыз Шолпанның отау құрғанына 50 жыл толуына орай жайылған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2025 жылдың 9 тамыз күні сағат 15.00-де басталады. Мекен жайымыз: Астана қаласы, Қорғалжын тас жолы 13 бөлшек 9, Фиеста Холл мейрамханасы. Той иелері: Асылбек, Шолпан, ұл қыздары. Сіздерді асыға күтеміз.